Баршаңызға сәлем достар. Бүгін осындай қызылшадан огонек дайындайтын боламыз. Яғни орысша айтқанда свекольный огонек. Бізге қажетті заттар: 1 кг сәбіз, 1 кг қызылша, 5 кг қызанақ және де 200 грамдай сарымсақ және де 5-6 дана қызыл чили ащы бұрышын саламыз. Көкөністердің барлығын жуып, турап, дайындап алғаннан соң әрқайсысын бөлек-бөлек осылайша еттартқыштан өткіземіз. Үлкендеу кастрөлімізді газға қойып, бірінші қызанағымызды саламыз және де үстіне қызылша мен сәбізімізді салып, дәміне қарай тұз бен шекерді саламыз. Және де 350-400 грамдай сұйық май құямыз. Газымыздың астын үлкен отқа қойып, 15-20 минуттай пісіріп, қайнатып аламыз. 15 минут қайнатып пісіріп алғаннан соң ашық қызыл чили бұрышты салып, 45-50 минуттай қайнатып пісіріп аламыз. Содан соң сарымсағымызды салып, 5-10 минуттай қайнатып аламыз. Мінекей біздің қайнатпалы қызылшадан огонегіміз дайын болды. Енді барлығын стерилденген банкілерге құйып, бетіне 1-2 тамшы 70% уксус тамызып, жауып тастаймыз. Жақсылап тұрып жылы жерге орап, бір күнге қойып қоямыз. Мінекей біздің қысқыға қайнатпалы огонегіміз дайын болды. Өте керемет дәмді рецепт. Басқа огонектарға қарағанда түсі қанық қызыл әдемі болып шығады. Дәмі енді керемет. Дайындап көріңіздер, сіздерге де ұнайды деген ойдамын.